Назар аударыңыз! Керемет хабар! Осы хабарламаның астына бір емес ондаған лайк бассаңыз, оған тұрарлық. Желіде жақсы жаңалық тарады. Барша хабардар болсын. Бұл жаңалық үшін видеоролигіміз астына бір емес мыңдаған лайк бассаңыз арзиды. Сәлем, қымбатты көрермен! Сіз білген және сіз күткен арна назарларыңызға қайта оралды. Біз сізге ең жақсысын ұсынамыз. Жұмысымыз жауапсыз қалдырмау үшін видео астына бір дана лайк белгісін басып қойыңыз. Сіз басқан болсаңыз, ендеше біз бастаймыз. Әр баланы бағуға мемлекет ай сайын ақша төлейді. Қазақстанда кәсіби асырап алушылар отбасылар пайда болады. Қазақстанда алдағы уақытта құрылатын кәсіби асырап алушы отбасылар қандай болатыны белгілі болды. Бүгін тиісті заң жобасын депутаттар қарады. Бұл туралы Стан KZ ақпарат агенттігі хабарлайды. Олар бұл тәжірибені балалар үйі мен интернаттағы балаларды кәсіби асырап алушы отбасыларға беру арқылы олардың санын азайту үшін енгізбек. Әр баланы бағуға мемлекет ай сайын белгілі бір соманы төлейтін болады. Депутаттар мен шенеуніктер бұл мәселені әлі де қарап жатыр. Сонымен қатар айына ата-ана еңбегі үшін 70 мың төленеді. Ал бұл шамамен 250 мың теңге. Бұл ретте бір кәсіби жанұяда ең көбі 4 бала тәрбиеленеді. Оларды ерлі-зайыптылар да, жалғыз басты әйелдер де асырай алады. Алайда олардың жасы 30 бен 53 жас аралығында болуы тиіс. Бір кәсіби асырап алушы отбасында 4 бала тәрбиеленеді. Асырап алушының жасы 30-дан 53-ке дейін болуы тиіс. Басқаларды тезірек хабардар болу үшін видеоролигімізді жақындарыңызға тарату және де лайк басуды ұмытпаңыз, қымбатты көрермен. Алайда жақсылық тарату оны жасаумен тең екенін ұмытпайық. Сау сәлеметте болыңыздар.